Сәлеметсіздер ма? Біз Қызылорда қаласындамыз. Қазақстанда өндірілген, ой күшімізбен жасалған зең ауруларына қарсы Розефунгин АЭС мазы қазір сатылымда. Біз қазір Қызылорда қаласындағы мына артымызда аптекаға кіріп көрейік. Қаншалықты және қалай сатылымда жасалып жатқан, сатылып жатқан және қалай сақталып жатқанымен барысын танысайық. Жүріңіздер, аптекаға кіріп көрейік. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Сізде терінің зең ауруларына қарсы Розефунгин АЭС мазі бар ма, 2%? Бар. Рұқсат болса. Рахмет. Сізге бір екі сұрақ қойсам. Осы Розефунгин АЭС мазінің қазір бізде Қызылорда қаласында сатылымы қандай? Ну, сейчас спрос небольшой. Наверное, сейчас не знают многие об этой мази. Это противогрибковый препарат. Его применяют при грибковых поражениях стопы, кожи тела. Этот препарат, он без рецепта отпускается. Без рецепта? Без рецепта. А неше жастан бастап қолдануға болады? Препарат применяется с 18 лет. А сіздерде аптекада бұл препарат қалай, қай жерде сақталынады? Этот препарат у нас хранится в холодильнике при температуре 2,8 градуса Цельсия. А бұл қай жерлерге жағады, мысалы, зең ауруларының қай жерлерге шыққанда жағады? При грибковых поражениях кожи и стопы. Рахмет, сұхбатыңызға рахмет сізге. Сау болыңыз, ем болсын.